Жаңалықтар қызметі өз жұмысын жалғастырады. Тізгінде Дастан Мүрсәлім. Бұрынғы министр Қуандық Бишімбаевтың ісі бойынша кісі өлімі тіркелген гастро орталық мейрамханасының директоры ұсталды. Күдікті уақытша тергеу изоляторына қамалды. Ол қылмысты жасырып, дер кезінде полицияға хабарламаған үшін айыпталуы мүмкін. Бұған дейін Астана қаласының мамандандырылған ауданаралық тергеу соты күдікті Қуандық Бишімбаевты 2 ай мерзімге күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасын санкциялады. Статья 432. Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 432 бабына сәйкес қылмысты жасырған үшін гастро орталық директоры тергеу изоляторына қамалды. Тағы да Қылмыстық кодексінің 434 бабы бойынша қылмыстың болып жатқаны туралы ақпарат бермеген үшін және 119 бабының 3 тармағына сәйкес зардап шегушіні қауіпті жағдайда қалдырған үшін қылмыстық іс қозғалды. Іс Астана қаласы полиция департаментінің тергеу басқармасының және ішкі істер министрлігінің бақылауында. Ертіс өзенінде 2 адам суға батып кетті. Бірінің денесі табылды, екіншісін іздеу жалғасып жатыр. Іздестіру жұмыстарына Павлодар облыстық төтенше жағдайлар департаменті жедел құтқару жасағының 5 сүңгуірі жұмылдырылды. Осыған байланысты құтқарушылар қауіпсіздік шараларын қатаң сақтауды ескертеді. Суға түскен кезде жеке құтқару құралдары болуы қажет. Қараңғы уақытта және қолайсыз күн райы кезінде су жағасына баруға тыйым салынады. Қымбат көрермен, ескере жүріңіз. Еліміздің бірқатар өңірінде дауылды ескерту жарайланды. Синоптиктердің хабарлауынша, алдағы 3 тәулікте солтүстік, оңтүстік және шығыс аймақтарда жауын селдетеді. Таңғы және түнгі уақыттарда тұман түсіп, жел күшейеді. Ал елордасы Астанада күн ала бұлтты, 7-9 градус шамасында жылы болады. Семейден 300 шақырым аумақтағы Абыралы өңірінің тұрғындары қыста шөпсіз қаламыз ба деп алаңдайды. Себебі жаз бойы жауын-шашын болмаған, ал күзде жауған жаңбырдан мал азығы шіріп кеткен. Қазір аймақта шөп бағасы қымбат. Ауыл халқы қала әкімдігінен көмек сұрап отыр. Арқасын Азамат Қасым жалғастырады. Шөп су, шөп жоқ болса да осын тасып отырмыз. Қыста кеп қалды. Қайнар ауылының тұрғыны Дәулет Шәкіртов амалдың жоқтығынан осындай қадамға барып отыр. Мұны түсірмесе мүлдем шөпсіз қалуы мүмкін. Биыл ауа райына байланысты жаңбыр, содан кеш түсіріп отырмыз. Жаз бойы күн ыстық болып, жаңбыр жауған жоқ. Содан кейін таситын кезде жаңбыр жауып, ауа райына байланысты кеш тасып отырмыз. Шөп су болса да түсіріп отырмыз. Басқа шөп жоқ түсіретін. Ауыл тұрғындары мал азығын жылда жергілікті шаруа қожалықтарынан алып жүрді. Енді сырттан қымбатқа әкелуге мәжбүр. Енді әркімдер әр жақтан бес қарағайдан неден келген шөптер түсіріп жатыр. Бағасы қымбат. 1400-ден 1300 теңгеден бір тюкқа қойды. Былтыр енді 800 теңгеден аламыз. Енді бір 1000 теңгеден болса жақсы болар еді енді ол. Қазіргі баға енді оны алатын халықта ақша да жоқ. Кейбір шаруа қожалықтары өздерінен асқан шөпті халыққа жеткізіп жатыр. Біз халық жанталасып шөп түсіріп жатыр. Былтыр осындай уақытта әрбір тұрғын 4-5 тіркеме шөп түсірсе, биыл шөптің жоқтығынан осылай бір тіркеме шөп түсіруге мәжбүр. Жаңбыр басылғалы бүгін екіншісі әкеп тұрмыз мында. 4-1 әкелдік. Кеше 4-2 әкелгенбіз, бір-бірден түсіріп беріп жатырмыз каждый үйге. Әлгі жылдағыдай 5 машине, 6 машине алатын қазір ондай шөп жоқ. Биыл құрғақшылық болды. 60 километр жерден әкеп жатырмыз. Соның бәрі енді өз расходымызға жабар жаппастан болып тұр енді сол енді. Халық үшін әкеп жатырмыз, өзіміздің елім халқымыз үшін. Артық асып жатқан шөбіміз жоқ. Семей қалалық ауыл шаруашылығы бөлімінің хабарлауынша, Абыралы өңіріндегі 3 ауылға 250 тоннаға жоқ шөп қажет. Ал Қайнар елді мекені 210 тонна мал азығына зәру. Ауылға 25 тонна шөп келе жатыр сырттан. Біз бөлім тарапынан да тиісті жан жаққа шығып, шаруашылықтармен сөйлесіп, қандай жерлерде сатылатын шөптер бар, осы жөнінде қазір жұмыстар жасадық. Міне қаладан 10 шақырым жерде Нұр шаруа қожалығы бар. Нұр шаруа қожалығының жаңағы базасында бүгінгі күні 160 тонна шөп сатуға дайын тұр. Семейге қарасты ауылдардың тұрғындарына қыс мезгілінде 48 мың тонна мал азығы қажет деп болжанған. Қазір соның 44 мың тоннасы түсірілді. Абай облысынан Азамат Қасымберг Жобалайұлы, Хабар 24. Мүгедектік жеке кәсіппен айналысуға кедергі емес. Ақтөбе облысы Қандығаш қаласының тұрғыны Жанша Ерекешова шағын тігін цехын ашып, өзі сияқты жандарды жұмыспен қамтып отыр. Қиындыққа мойымай, қоғамға пайдасын тигізіп жүрген кәсіпкермен тілшіміз танысып қайтты.
Муғалжар ауданы жаңа тұрмыс ауылында туып өскен Жанша Ерекешова бала күннен қайсар болдым дейді. Аттан құлап жан басына зақым келген кезде дәл осы қасиеті тағдырдың тауқыметіне мойымауға сеп болған. Сол сәттен бастап үйде көрпе төсек тігіп нәпақа табуға кіріседі. Нағашы әжесінен көрген өнерді еске түсіріп анасының ескі іс машинасын қолға алған. Бұл деген әке шешеден, әкеден қалған мұра ғой. Оны мен ескерткіш ретінде бұны сақтап қоямын, бірақ қолданысқа болады. Егер де бұл жерде жаңағы мына электр қуаты сөніп қалған жағдайда бұл аяқпен тігілетін машина. Қазір кәсіпкердің шағын цехінде 6 тігін машинасы бар. Қыз жасауынан бөлек киім-кешек пен мүгедектерге арналған көрпешелер сияқты түрлі бұйымдар тігеді. Сұраныс жоғары, сондықтан еңбек биржасына өтініш білдіргендерді жұмысқа алады. Жастар практикасы сияқты мемлекеттік бағдарлама аясында келгендерге де білгенін үйретеді. Қосымша тағы жаңа үйрену үшін осы жаңа жерде мүмкіндік жүктері орталығына келдім. Осы сентябрь айынан бастап қазір үйреніп қалған жаңа доп нелерін жасауларым, ою өрнектерін қию, жаңа көрпелерін, шіпшіндерін білу. Бұдан жаңағы махаббат көрпесін, шымылдық, соның бәрі көрсіндер біл. Соңғы жылдары шәкірт тәрбиелеуді де қолға алған. Істігімен қатар кәсіпкерлікті де үйретеді. Аудандық ерікті мүгедектер қоғамының жанындағы шағын цехте тек мүмкіндігі шектеулі жандар ғана тәлім ала алады. Аяқ астынан жарым жан болғанды көтеру өте қиын. Адам өмірге қайта келеді, ауырады, жаңағы сынаққа сынбай көтерілгеннен кейін көптеген өзім сияқты мүгедектерді жаңағы тігі мен айналыстырайын, осыларға кәсіп болсын, қосымша табыс болсын деп сол жобада бастағанмын. Мүмкіншілік шектеулі жандардың кәсіпкерлерін, осы жерде кәсіпкерлерді көбейту мақсатымыз. Болашақта тігін цехіне қосымша машинкалар алып, өндірістің ауқымын кеңейтуді ойлайды. Бұл мүмкіндігі шектеулі тағы біраз жан үшін табыс көзі болар еді дейді. Бастысы мүгедектерге өзіндік орны мен қоғамға тиер пайдасының мол екендігін жеткізу. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Сауд Арабиясының астанасы Эр-Риядта Араб мемлекеттері лигасы және Ислам ынтымақтастығы ұйымының кезектен тыс саммиті өтті. Оған Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу қатысты. Ол таяу шығыстағы қақтығыс құрбандарына айналған бейбіт тұрғындардың жағдайына алаңдаушылық білдірді. Жиында сөйлеген сөзінде Палестина мемлекетінің заңды құқықтарын толық қолдайтынын жеткізді. Сондай-ақ Египет билігінің Газа азаматтарына медициналық және гуманитарлық көмек жеткізу үшін дәлел ашу туралы шешімін жоғары бағалады. Қазақстан Палестинаға жәрдемдесу ниетімен 1 миллион ақш доллар қаржылай көмек бөлген еді. Бұдан бөлек қосымша гуманитарлық көмек көрсетуді жоспарлап отыр, деді сыртқы істер министрі. Қазақстан таяу шығыстағы қақтығыс қимылдарын дереу тоқтатуға шақырады. Қазір 150-ге тарта отандасымыз шабуыл шекарасынан өте алмай отыр. Осы мүмкіндікті пайдаланып, қақтығыс алаңында қалған бейбіт тұрғындарды қауіпсіз жерге көшіру үшін тиісті шаралар қабылдауға шақырамын. Тек таяу шығыста ғана емес, әлемде тұрақтылық пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін батыл шешімдер қабылдануға тиіс. Әлемнің көптеген елінде Газа секторындағы қантөгісті тоқтатуды талап еткен шерулер өтіп жатыр. Шерушілер қақтығысты бейбіт жолмен шешуге шақырып, Палестина халқына қолдау білдірді. Оның ең ірісі 300 мың адамның қатысуымен Лондонда өтті. Палестиналықтарды қолдаған тағы бір шеру үкіметтің тыйымына қарамастан Париж орталығында өтті. Ал римдіктер Италия билігін анклавтағы шайқастарды тоқтату үшін қолдан келгеннің бәрін жасауға үндеді. Ақштың Хьюстон қаласында екі көлік соқтығысып 6 адам ажал құшты. Олардың екеуі кейін ауруханада көз жұмған, тағы бір тұрғын ауыр халде жатыр. Полицияның мәлімдеуінше көліктердің біреуі бағдаршамның қызыл жарығына тоқтамай жол апатына себеп болды. Оның үстіне жүргізуші жоғары жылдамдықпен келе жатқан. Қазір құрбандардың жеке басы арнайы сараптама арқылы анықталып жатыр. Тергеу басталды. Ал Техас штатында оқ атылып салдарынан полиция қызметкері мен тағы екі тұрғын қаза тапты. Оқыс оқиға Техас штатының Остин қаласында болған. Бұл туралы жергілікті полиция хабарлады. Белгілісі, оққа ұшқандардың екеуі ер адам, біреуі әйел. Қазір күдікті ұсталды. Тергеу амалдары жүріп жатыр.
2021 жылы президент Қасым Жомарт Тоқаев бастамашылық еткен аңсаған сәби мемлекеттік бағдарламасы нәтижесінде 8000 әйел жүкті болып 5000-нан астам бала дүниеге келді. Бағдарлама басталғалы бері әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі есебінен экстракорпоралды рухтандыруға арналған квоталар саны 7 есе ұлғайтылды. Бұл туралы денсаулық сақтау вице-министрі Вячеслав Дудник бедеулікті емдеудің заманауи тәсілдері тақырыбында өткен Қазақстан репродуктивтік медицина қауымдастығының 15-ші халықаралық конгресінде айтты. Ауқымды жиынға сенат пен мәжіліс депутаттары, Алматы қаласы әкімдігінің өкілдері, жетекші ғылыми клиникалық орталықтардың басшылары, Сауд Арабиясы, Израиль, АҚШ, Испания, Италия, Португалия және Дания сияқты елдердің мамандары қатысты. Бала болашағымыз. Ал павлодарлық оқушыларды астрономия, ғарыш әлемі қызықтырады. Облыс орталығындағы обсерватория жас астрономдарды ғарышты зерттеуші болашақ ғалымдарды оқытып үйретіп келеді. Ондағы мақсат қандай? Тілшіміз айтып береді. Виталий Радченко жас астрономдар жетекшісі. Ол ғарыш пен жұлдыздар әлемін зерттеуді бала кезінен армандаған. Мектепті бітірген соң басқа техникалық мамандықты таңдағанмен өмірі құпияға толы астрономия ғылымынан бір сәтке де ажырамаған. Хочется снова смотреть в небо. Студенттік кезде астроном болу арманым ұмытылып кеткендей болды. Бірақ ғарыш әлемін зерттеу туралы ой көкейімнен кетпеді. Бірнеше телескоп алып, түрлі байқаулар жүргізе бастадым. Ғылыми әдебиет оқып, білімімді кеңейттім. Сол арманымның жетегімен осы обсерваторияға келдім. 9 жыл ішінде обсерваториядан жүздеген шәкірт тәрбиеленді. Олар түрлі олимпиадаларда биіктерден көрінді. Астрономияны өзім зерттеп түрлі әдебиеттер оқыдым, бірақ клубқа келгелі көп нәрсе үйрендім. Бірге жұлдыздар мен түрлі табиғи құбылыстарды бақылаймыз. Ғарыш өте әдемі әрі қызықты әлем. Астрономияға қызығушылығым 2 жыл бұрын оянды. Сол кезден бастап клубқа келіп жүрім. Аспан денелері, планеталарға қызыққаным соншалық, қазір олимпиадаларға қатысам. Мұндай заманауи обсерватория елімізде санаулы ғана. Астроклубқа келетіндер аз емес. Шәкірттер үшін барлық жағдай жасалған. Оптическими приборами. Оптикалық құрылғылармен жұмыс істейміз. Түнгі зерттеулер, далалық экспедициялар жүргіземіз. Осының барлығы балаларға қызық. Астрономия телескоппен жұлдыздар мен планеталарды бақылаумен шектелмейді. Бұл өте күрделі ғылым. Ол физика, математика мен қатар жүреді. Астрономия балаларға ғылыми сыни тұрғыдан ойлауға, дамуға көмектеседі. Ғарыш әлемін зерттеген бала зерек, білімпаз болып өседі дейді мамандар. Ақмарал Есімханова, Дәулет Қошқарбаев және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар. Маңғыстау облысындағы Жарымша ауылында аңшылықты сергеткен қария тұрады. Алдаберді Ақшабаев биыл 83 жаста. Оны көршілес елді мекен түгелі өзге өңірлерден малшылар арнай іздеп келеді. Малға қасқыр шапқанын айтып, түлігін дала жыртқышынан құтқаруды сұрайды. Далада сиырдың туып кеткен бұзауы, соларды жеп, тыншытпай жүрген қасқыр еді. Осыны алғасын тыныш болды ел. Алдаберді атай қой сиырға шауып, малшыларға маза бермеген көкжалды қақпамен ұстапты. 80-нің сеңгірінен асқан ауыл тұрғыны аңшылық құруға ақша қарының түсуін күтіп жүр. Бұл өнер оған әкеден дарыған. Алғаш 10 жасында түлкімен қарақұйрықты қанжығасына байлапты. Кейін бытыра мылтықпен қасқыр ала бастайды. Сол уақытта ұстаған дала аңының етін ауылдастарына теңге бөліп беріпті. Ненді көргенбіз? Аштықтың шет жағасын. Он жоқ. Бар он аздан берілет. Ол басшыларға келетті, сосын бөлет үйге семияға. Бидайын бере керекті 54-тен бастап күшкені көжі жасайды сонда. Соны талға жауғылады. Қақпан құрамыз мысалы. Қарақұйрық, қоян, тіпті қарабауыр дейтін құс бар. Жұмыртқа салады. Қанды қақпан осылар. Бірінші құрладым қақпандарым осылар. Қарт аңшы қақпанды шебер әрі жылдам құрады. Айтуынша көкжал жүретін жолға қақпан тастау өте ептілікті қажет етеді. Бөрі адамның есін сезсе қайтып ол жерге жоламайды екен. Алдаберді қария соңғы 3 жылда 50-ден аса қасқыр ұстаған. Бұрын ел аумағына өтіп кеткен гиенаны қолға түсіріп, елге танымал болған. Ол дейтін бір түрлі аң алды биік жыртқыш аң неден шығып кеткен ғой. Шығып кетіп, содан осы Қазақстанға келіп, үстірттің үстінде жылқыны қоймай, соны
olsa aldı verdi. Kakman kurgu arkada ustadı. Sonra onun terisini alıp gelip onun kabarını yestip bulduydu Kazakistan'da. Yoğan dep tuna Almat'tan әдейі осы корреспондент тергелді. Алдаберді атай аңшылық өнермен қатар тракторшы мамандығын меңгерген. Зейнетке шыққанға дейін ауыр көлік тізгіндеп ауылдарға су тасыған. Бүгінде ұл-қызынан тараған немере шөбіренің қызығын қызықтауда. Талғат Исламұлы, Ренат Досалиев, Маңғыстау облысы, хабар 24. Әзірге осы жаңалықты тыңдаңыз.